Ақтаудағы битум зауыты мемлекеттік нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асыруға дайын. Толық қуатында жұмыс істей бастаған кәсіпорын бүгінде елімізді түгел жоғары сапалы жол битумымен қамтамасыз ете алады. Қазір зауыт өнімі Батыс Қытай, Батыс Еуропа халықаралық көлік дәлізі мен бірқатар республикалық маңызы бар тас жолдардың құрылысына жеткізілуде. Қазақ-Қытай бірлескен жобасы индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында жүзеге асып, 2 жыл бұрын іске қосылған болатын. Зауыттың тыныс тіршілігімен танысып қайтқан тілшіміз Гүлмира Әбішева әңгімелейді. Бұл зауыт өткен жылы 153 мың тонна битум өндіріп, еліміздегі осы өнімге деген сұраныстың 30% өтеген. Өндіріс ошағынан шыққан битум Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізіне, Астана Павлодар, Шымкент Қызылорда және Атырау Ақтау сияқты республикалық маңызы бар тасжолдарды салуға пайдаланылып жатыр. Вагондарға тиелген битум темір жолмен еліміздің түкпір-түкпіріне жеткізіледі. Ақтау битум зауыты 2014 жылдың тамыз айында мұнай өңдеу бойынша өзінің жобалық қуаттылығына жетті. Ол дегеніміз тәулігіне 3000 тоннадан астам мұнай өңдеп, соның 2200 тонна жол битумы өндірді. Ақтау битум зауытының жобалық қуаттылығы жылына 1 миллион тонна техникалық сипаттамасы бойынша жоғары сапалы жол битумдары өндіру үшін ең ұтымды шикізат қаражанбас кен орын мұнайын өңдейді. Озық технологиямен жабдықталған зауыт елімізде бұрын соңды шығарылмаған жоғары сападағы битум өндіреді. Ыстық суыққа төзімді битумның бұл түрі жолдың сапасын жақсартып қана қоймай, жол төсенішінің қызмет ету мерзімін 1,5-2 есеге дейін арттырады. Бұл зауыттың орталық зертханасы. Мұнда түрлі әдіс бойынша битумның сапасы анықталады. Қазір бұл жерде 12 түрлі көрсеткіш бойынша сараптама жүргізіліп жатыр. Қазір қандай сараптама жүргізіп жатырсыз? Қазір біз бұл аппараттың көмегімен инені өту тереңдігін анықтаймыз. Қазір біз бұл чашкіде битум қойылған. Қазір инемізді дізеп алып, инемізді чашкіге кіргіземіз. Міне инеміз түсіп жатыр. Бұл битумымыздың сапалы екенін көрсетеді. Қазір кәсіпорында 215 мың маңғыстаулық еңбек етіп жатыр. Жұмысшылардың дені 35 жасқа дейінгі жастар. 25 жастағы Нұркен Алмағанбетов зауыттың жүрегі саналатын мына автоматты жүйені басқарады. Өнімнің дайындалу барысы, дайын битумның көліктерге құйылуы, оның қай бағытта жөнелтілгені бәрі-бәрі тәулік бойы бақыланады. Жоғары оқу орнын бітірген соң кәсіби битумға бердім. Жұмыс жасап жатқаным 2,5 жыл болды. Жұмыс өте жақсы. Кәсіби битумдағы жасаватқан қызмет орным технология қондырғының операторымын. Жұмыс қызметі осы монитор арқылы өте сапалы битум шығуын қадағалаймыз. Осы Ақтау битум зауыты 2013 жылы елбасының индустриализация күніне байланысты тұсауын кескен кезде біздер қызметке жас мамандарды осы Маңғыстау өңіріндегі жоғары оқу орындарынан колледждерді мамандарды қабылдап Қазақстанымыздағы Шымкент, Павлодар, Атырау мұнай өңдеу зауыттарын, сондай ақ Қытайдағы Нанкин қаласында бір ай арнайы тәжірибеден өтті. Кәсіпорын қазір түрлендірілген битум өндіруді қолға алды. Бұл түрі әуежайлардағы ұшып қону алаңдарын салуға қолданылады. Жалпы еліміздің битумға деген жылдық қажеттілігі 550 мың тонна десек, Ақтаудағы зауыт жылына 400 мың тонна өнім бере алады. Мемлекеттік бағдарламаның арқасында енді шетел өніміне алаңдамай, өз қажетімізді өтеуге мүмкіндік туды. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтаудан.